Ақтауда Маңғыстау облысының жаңа әкімі Бауыржан Мұхамеджанов жергілікті және республикалық бұқаралық ақпарат құралдары үшін алғашқы баспасөз мәслихатын өткізді. 4 күн бұрын жаңа қызметіне тағайындалған Бауыржан Мұхамеджанов өңірдегі негізгі мәселелерге қатысты көзқарасымен бөлісті. Жергілікті билік алдындағы басты міндет Жаңаөзендегі тұрақтылықты қалпына келтіру. Жұмыстан босатылған мұнайшыларды еңбекпен қамту басталды. Жаңаөзенге азық-түлік жеткізіліп, жәрмеңкелер ұйымдастырылуда, қиратылған нысандар қалпына келтірілуде. Тонналған дүкендер мен сауда орындарының иелеріне өтемақы төлеу мәселесі шешілуде. Бауыржан Мұхамеджанов аймаққа инвестиция тартып, тұрақты жаңа жұмыс орындарын ашуды өзінің басты міндеті санайды. Сонымен қатар шағын және орта кәсіпкерлікті дамыту көзделуде. Журналистер жаңа басшыдан Ақтау Сити қаласы, Каспий энергетикалық хабы мен Кемберлі демалыс орны секілді ірі құрылыс нысандарының жобасы жайында сұрады. Бұған әкім бұл мәселе әлі де қосымша пысықтауларды қажет ететін, ал басталған іс аяқсыз қалмайтындығын айтты. Энергетикалық хаб мәселесіне тоқталар болсақ, ол Ақтау Сити аймағында орналасқан. Жергілікті биліктің мақсаты өңірді коммуналдық қызмет түрлерімен, яғни су, жылу және қуат көзімен қамту. Ары қарай хаб құрылысына кірісеміз. Бұл өте қызықты жоба және онда ауқымды қаржы салынған. Қазірдің өзінде бірталай жұмыс атқарылды. Алдағы уақытта бұл жобаларды дамытамыз.